Лукашенко қаңтар оқиғасы туралы айтып, Қазақстанның Путинге берешегі туралы мәлімдеме жасаған. Енді Беларусь елшісі Қазақстанның сыртқы істер министрлігіне шақырды. Қазақстанның сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу Беларусь тарабын қазіргі процестерге қатысты Астананың ұстанымын объективті бағалауға шақырды. Объективті бағалау деп нені айтып отыр? Сыртқы істер министрлігінің хабарында Лукашенко туралы бір ауыз сөз жоқ. Бірақ бұған дейін Беларусь президенті Лукашенконың Беларусь бір мемлекеттік арнасына берген сұхбаты тараған. Онда Лукашенко посткеңестік кейбір елдер Ресейден әлдене алғысы келіп, орнына ештеңе бергісі келмейді деген мәлімдеме жасаған. Сол сөзінде ол Қазақстанды атаған. Айтпақшы, Лукашенконың бұл мәлімдемесі айтылған толық сұхбатты әшкере Telegram арнасында жарияладық сілтеме профилде. Ол Қазақстанда бір оқиғалар болғанда кімнен көмек сұрадыңыздар? Пәкістаннан ба, Үндістаннан ба, немесе Қытайдан ба? Жоқ, Путиннен деп мәлімдейді. Жарты күннің ішінде ұшақтарымызды жіберіп, сол жерді тыныштандырдық, дейді Лукашенко. Ол төтенше жағдайларда ТМД елдері Ресей мен Беларусьтен көмек сұрайтынына сенімді екенін айтты. Осылайша Беларусь президенті қаңтар оқиғасын айтса да, дәл қазір Қазақстаннан не талап етіліп отырғанын нақты айтпайды. Бұл әсіресе Ресейдің Курск облысына Украина әскері басып кірген сәтте айтылғаны отқа май құйғандай. Ал сіз қалай ойлайсыз, Лукашенко Қазақстаннан не талап етіп отыр?